11 жылдан бері осы жылыжайдың ішінде өмірім өтіп келе жатыр. Өзіміздің перзенттерімізге қалай қарасақ, осы жылыжайға да солай қараймыз. Сондай күтім, сондай мейірімімізді, махаббатымызды беріп өсіреміз. Сіздер жеп отқан қиярдың, қызанақтың артында қаншама еңбектер бар. Кейде күнделікті осы қайталана беретін тіршіліктен шаршаймын. Бірақ еңбектің жемісін көрген кезде, осындай нәтижеге жеткен кезде біз шаршауымызды ұмытамыз. Жалпы 11 жылдан бері осы жылыжайдың ішінде өмірім өтіп келе жатыр. Мына жылыжайымыз былайынан орналасқан ғой, думалақ болып, соның төбесіне жауған жаңбыр екі шетіне қарай ағады. Соны лотокпен бассейнге жинаймыз біз. Сол бассейнмен капельный арқылы суғарып отырамыз.